Саламатсыздар, бүгін біз сіздермен 2026 жылы қандай өзгерістер болып жатыр, сол туралы айтамыз, Жалпы 2026 жылы бір айлық есептік көрсеткіш, яғни месячный расчетный показатель 4325 теңге, бір МРП. Қосылған құн салығы, яғни НДС дейді, налог на добавленную стоимость 16%-ға өзгерді, 12% еді. Жалпы қосылған құн салығы тек жалпы режимде және тауар импортында ғана қолданылады, яғни общеустановленный режимде ғана қолдана аласыз, ал упрощенный режимдегі ИП мен толар без НДС, яғни НДС қолданылмайды. Енді осы НДС-ке байланысты төмендетілген мөлшерлемелерді айтайық. Баспа басылымдар, яғни печатный издание 10%, дәрілер, медициналық өнімдер, медизделия, медициналық қызметтер, яғни медицинские услуги, олар 5%, ал экспорт 0%, НДС. Жалпы НДС-ің шегі 10.000 МРП, яғни сіздің табысыңыз 43.250.000 теңгеден асып кетсе, онда сіз НДС плательщик болып тіркелесіз, яғни НДС-пен жұмыс жасайтын боласыз. Ең төменгі жалақы, яғни минимальный зарплата 85.000 теңге, негізгі лауазым жалақы, яғни базовый должностной оклад 17.697 теңге, мемлекеттік базалық зейнетақы төлемінің ең төменгі мөлшері 35.596 теңге, ең төменгі зейнетақы мөлшері 69.049 теңге, ең төменгі күнкөріс деңгейі 50.851 теңге. Енді режимдерге тоқталайық. Өзін-өзі жұмыспен қамту режимі бар бізде, яғни режим самозанятых дейді. Бұл жерде ешқандай ИП-ға неге тіркелудің керек жоқ. Бұны көбіне таксистер немесе кішігірім табыс табатын адамдар қолданылады. Бұның шегі 300 МРП, яғни ай сайын 1.297.500 теңгеге дейін. Жалпы табыстан 4% төлейсіз. Негізгі әлеуметтік төлемдерді, социальный платеждер, яғни өзіңіз үшін. Одан кейін шаруа қожалығы бар. Крестьянское хозяйство, бұл табыстан 0.5%. Енді жеңілдетілген режим жайлы айтайық, яғни упрощенный режим мен розничный налог режимі екеуі бірігіп, специальный налог режим на основе упрощенной декларации болып бірікті. Оның шегі 600.000 МРП, яғни сіз бір жылға дейін 2.595.000.000 теңгеге дейін табыс таба аласыз. Қосылған құн салығынсыз, яғни без НДС жұмыс жасайсыз. НДС-ке тіркеліп жұмыс жасай алмайсыз бұл режимде істейтін болсаңыз. Және де табыстан 4% төлейсіз, плюс-минус 50%. Яғни кейбір аймақтар 4% төлейді, кейбір аймақтар маслихат шешімімен егер 50% төмендетілсе 2%, егер жоғарылатса 6% салық төленеді. Таза табыстан, бірақ ешқандай шығын азайтылмайды. Таза доходтан 4, 2 немесе 6% салық төлейсіз. Бұл жерде ол индивидуальный подоходный налог, яғни жеке табыс салығын. Келесі жалпы салықтық режим бар. Бізде общеустановленный режим, егер ИП болса, жеке кәсіпкерліктер 10% төлейді, егер ТО болса, яғни жауапкершілігі шектеулі серіктестік. ИП болса, индивидуальный подоходный налог 10%, ТО болса, корпоративный подоходный налог, яғни корпоративті табыс салығын 20% төленеді. Қалай төленеді? Табыстардан шығындарды алып тастап, 10% немесе ИП болса 10%, ТО болса 20% төлейсіз, Енді ескерту, жалпы салықтық режимде жұмыс жасайтын мекемелер жеңілдетілген режимдегі мекемелердің шығындарын салық төлейтін кезде пайдалана алмайды дейді. Мысалы, сатып алынған тауар шығындары немесе қабылданған қызмет шығындары. Яғни, мына формула бойынша салық төлейтін кезде, егер сіз жаңағы специальный налог режим бар, упрощенный режим, сол режимдегі мекемеден тауар сатып алсаңыз, немесе ол сізге қызмет көрсетсе, сол тауарлардың шығынын немесе қызметтің шығынын мына жердегі шығынға көрсете алмайсыз. Енді корпоративті табыс салықтарының басқа да ставкалары, ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне, яғни сельхозпроизводительдерге 3%, ауыл шаруашылығы кооперативтеріне 6%, соцсфера дейді, әлеуметтік сала 5%, банк және ойын бизнестеріне 25% салық төленеді.
Енді жеке табыс салығы бар ғой, жұмысшы жалақы үшін, яғни қызметкердің зарплатасын есептейтін кезде подоходный налог бар ғой. Соны есептейтін кезде егер де жұмысшының бір жылдық табысы 8500 МРП-ға жетпесе, онда 10% есептелінеді. Егер одан асып кетсе 15% есептеледі. Яғни 8500 МРП дегеніміз бұл 36.762.500 теңге. Яғни жұмысшының жаңағыдай отпускноймен қоса есептелінген қалған айдағы зарплаталардың барлығын қосқанда 36.762.500 теңгеге жетпесе 10% подоходный налог ұстап қалынады оның еңбек ақысынан. Ал егер одан асып кететін болса, жеке табыс салығы 15% салық ұсталынады оның еңбек ақысынан.